Биыл облыс орталығында жастар сарайы мен оқушылар үйінің жаңа ғимараты пайдалануға берілмек. Қос ғимараттың құрылысын демеушілер парыз қоғамдық қор арқылы қаржыландырған. Мердігерлер міндеттеген шаруаны жаз айында толық аяқтаймыз деп отыр. Жұмыс барысымен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев танысты. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев алдымен Батыс екі ауданындағы оқушылар сарайында құрылыс жұмыстарымен танысып, оған қолданылып жатқан материалдар мен жабдықтар туралы сұрады. Ғимараттың үлкен дәлізін көрген облыс басшысы құрылысты салып жатқан мердігер ұйым Ақтөбе электроқұрылыс желісі серіктестігі өкілдерімен тілдесіп, оларға құрылысты барынша сапалы етіп жеткізу керектігін ескертті. Жобаны қаржыландыру парыз қоғамдық қоры арқылы Қазхром трансұлттық компаниясының демеушілігі есебінен жүргізілмек. Құрылыстың құны шамамен 1 миллиард теңгеден асады. 4 қабатты ғимарат 3 блокқа бөлінген, жалпы көлемі 13 мың шаршы метрге жетеді. Көркіне осында келеді, и мына люстраны монтаж. Люстра келді, мебель келді. Бұдан кейін облыс басшысы Әбілқайыр хан даңғылы бойында салынып жатқан жастар сарайының құрылысымен де танысты. Интерстел серіктестігі салып жатқан бұл ғимараттың жалпы құны 1,5 миллиард теңге. Құрылыстың қаржыландырылуы парыз қоғамдық қоры арқылы СМПС Ақтөбе мұнайгаз компаниясы демеушілігімен жүзеге аспақ. Бұл ғимарат алдағы жазда құрылыс аяқталып пайдалануға берілмек. Еще раз специально собирался. Надо будет ее не сдавать, надо будет. Тағы да бұл ғимараттың құрылыс жұмыстарына байланысты кездесетін боламыз. Құрылыс уақытында аяқталып, алдағы маусым айында пайдалануға берілу керек. Мерзімінде тапсырасыздар деп сенемін. Құрылыс алаңдарында жұмыс барысымен танысқан өңір басшысы көгалдандыру, ағаш отырғызу және гүлзарларды көбейту керек деп тапсырма жүктеді. Гүлбағдат Қайратқызы, Жанаділ Сағиев, Қазақстан, Ақтөбе.